Тәжірибе алмасу кәсіби қажеттілік. Жетісулық телеарна қызметкерлері Түркістан телеарнасында тәжірибе алмасуда. Мақсат өңірлік баға арасындағы байланысты нығайтып, мамандар арасында сапалы кадр даярлау. Ендеше рухани астанамыздан тілшіміздің сюжетін көрейік. Міне дәл қазір Түркістан телеарнасының ғимаратына кірдік. Мұнда 33 бағдарлама 18 сағат бойы тек қазақ тілінде хабар таратады. Ал тәжірибе алмасуға келген жетісулық мамандар да ұжыммен бірге қызу жұмысқа кірісті. Түркістан телеарнасы 2021 жылы құрылды. Бүгінде 120-дан аса маман жұмыс істейді. Жасарына болса да үлкен телевизиялық байқауда топ жарды. Ең үздік аймақтық телеарна танып, Тұмар 2023 сыйлығын еншіледі. Әлеуметтік желі мен YouTube-тағы арнасы да белсенді. Бар болғаны бір жарым жылда YouTube-тағы оқырман саны 100 мыңнан асты. YouTube-тың күміс батырмасына ие болды. Шаруашылық болсын, шығармашылық болсын, немесе өзіміздің қызметкерлердің жетістігі болатын болса, ондай жетістіктер әрине көп. Айта беретін болсақ, мен келген кезде енді шыны керек телеарнаның жаңағы бірден аяқтан тұрып кетуі қиын болып, қаржылық жағдайы барлығы қиын болып отыратын, телеарнада бірде бір көлік жоқ болатын. Оның бәрін еңсердік, қазір енді толық қанды телеарна деп айтуға болады, эфир 18 сағат хабар таратып отырмыз. Түркістан телеарнасының жаңа маусымы жаңашылдыққа толы. Алты жаңа жобаның тұсауы кесілді. Шығармашылық ұжым көрермен назарына ауылдағы айырбас, технавижн, бөлексін сынды бірқатар бағдарламалар ұсынып отыр. Атауларына қарай арқау етер тақырыптар да саңғырлы. Бұл бағдарлама қоғамды қылмыстан тазартуға бағытталған. Басты мақсат – қарапайым халыққа қылмыстың түбі жаза екенін көрсету. Бүгінде эфирге 60-тан аса саны шықты. Бір ғана бағдарлама қаралымының өзі 700 мыңнан асқан. Бағдарламаның жүргізушісі Айдос Егілік бағдарлама көрермен тапты. Ең басты жетістік осы дейді. Жедел түсірудің негізгі мақсаты қылмыстан жаңалдегі не қылу, жаңалдегі арылу. Түсіндіңіз бе? Жалпы былайша айтқан кезде қоғамдық тәртіпке бейімдеу. Сонан кейін заңды түрде, мысалы, кез келген қылмыс жасаған адам ойлану керек, ой тастау керек, қылмыс жасаудың, қылмыстың түбі жаза деген тәмсілді ойына тоқу керек. Осы басты мақсаты. Әр телеарнаның ақпарат майданында жаңалықтар бөлімінің алатын орны ерекше. Түркістан телеарнасында жаңалық жаршысы болып жүрген 10 редактор бар. Анкара, Астана мен Шымкентте тілшілер қосыны қызмет етеді. Осы жиында әріптесім Нұрдәулет сыздықта жүр. Нұрдәулет, жоба туралы өзің баяндап берсең. Рахмет, студия. Мен қазір Түркістан қаласында орналасқан Ұлдала елі орталығындамын. Қос арна арасындағы алғашқы топтың тәжірибе уақыты 5 күн. Дегенмен жыл соңына дейін біліктілікті арттырып, тәжірибе алмасу жұмыстары жалғасады деген жоспар бар. Алдағы уақытта Түркістан тілшілері Жетісу жеріне келмек. Камила Тыныштай, Абылай Құттықбай, Ілияс Сапарбекұлы, Жетісу телеарнасы, Түркістан облысынан.